Өмірдің бір қызығы бала деген қазақ елі. Ассалаумағалейкум. Сенбінің кеші сағат 18:30 айнаға қарайтын емес, айнаны қарайтын уақыт. Тар құрсағы кеңейіп, 62 тамыры иіп сүйген ана үшін бауырындағы перзентін тартып алудан асқан жаза жоқ шығар. Бақытын басқа елден табам деп, шетелдіктерге шыққан қыздарымыз шырылдап қалып жатыр. Бір шаңыраққа сыйыспай, ат құйрығын кесіскен жағдайда көбі баласын елге әкете алмайды. Әсіресе Қытайға, арапқа келін болған қарагөздер заңнан араша таппай жүр зар илеп. Сонда оларда баланы бермеу туралы арнайы заң бар ма? Ал ол заң бізде неге жоқ? Әншейінде жиеннің ақысын жақсы біліп жоғары қоятын қазақтың кең жүрегіне жат жердегі жиендер сыймай қалды ма? Сюжет көріңіздер. Мен өзімді қазақтың келіні ретінде көрмеймін. Неге? Себебі көп минустары бар жаңағы. Сені бір қызметкер ретінде көреді. Бүгінгі кейіпкерде дәл осылай ойлаған, сол мақсатта шетелдік азаматқа тұрмысқа шыққан. Олардың махаббаттарында шекара болған жоқ, бірақ шекара басталған жерде махаббаттың тасталқаны шықты. Оқиға былай болған. Оралдық Жанна Жасұланқызы Ресей азаматымен көңіл жарастырып, одан екі перзент сүйеді. Уақыт өте келе келіншек науқастанып қалыпты. Сол сәтті оңтайлы пайдаланған шетелдік күйеу бала қос қызын алып шекара асып кеткен екен. Қыздарды алып кел деп, қыздар менің қасымда болды. Алып келді и сразу алып кетіп, ештеңе айтпай Россияға алып кетті. Мен даже берген жоқпын соны. Қазір телефон да бермейді. Вообще не разговаривает қыздарым менімен. Телефон басып сай береді. Туған қызының даусына зар болып жүрген ана күдерін үзбейді. Перзенттерін елге қайтару үшін құзырлы орган табалдырығын әбден тоздырыпты. Бірақ әзірге шетелдік азаматқа ешкімнің шамасы келмей жүр екен. Шекараға арыз жазып салды. Осылай біздің қыздарымыз келеді, өткізбеңіз біз кері деп. Олар дейтін алады да, через 10 күннен кейін қайта өткізіп жібереді. Біздер обращение жасап тұрмыз. Заявлениесі бар, несі бар. Олар қайта өткізіп жібереді. Басқа посттан өткізіп жібереді. Обходной пост. Ар жағы айналма пост. Мына Сарамады мен екі ортада емес, айналып Чагандан өткізіп жібереді ар жағы. Содан енді ала алмай жатыр. Араша сұрағандардың өтінішімен сыртқы істер министрлігіне арнайы хат жолдадық. Жауап мынадай. Қажет болған жағдайда бас консулдық Ульянов облысынан білікті заңгер табуға көмектесуге дайын. Жауапты министрлік көрші елдегі заңға тістерінің батпайтынын ашық айтты. Оның үстіне екі бірдей қазақстандық қыз қазіргі күні Ресей азаматтығын алыпты. Шетелдіктен шатты қыз деген қазақ қыздары соңында перзенттері үшін соттасып жатыр. Біздің Қазақстанда ғана біздің қазақты құрамайды. Өкінішке орай. Біз мысалы мен араб мемлекетіне Египетті білсеңіздер, бір жиеніміз бар, соны алып келу жұмысына өте қарқынды жұмыс бастаған кезде біз барып тіреліп қала бердік. Себебі айтты, ол біздің азамат, біз оны қорғаймыз. Қазақстанның ең мықты байлығы ол өзінің азаматы. Сондықтан күндердің күнде өзге жиендерді көбейткенше қазағымды көбейтіңдерші деп айтамын шын айтамын. Заңгер қарагөздеріміздің шетелдікке тұрмысқа шығуын құптамады. Ал халық қалауылса Абзал Құспан өзге ел азаматына ғашық болып, бірге өмір сұруда қалайтын қыздарға кеңес айтты. Әсіресе шетелге тұрмысқа шығып жатқан қыздарға мен кеңес берер едім. Неке шарты дейтін ол әлемдік, енді қашанғы біз дәстүрімізде жоқ деп өзіміздің жаңадай бір салтымызбен жүреміз. Енді өзге елдің азаматымен отау құрып жатқан жерде бұл жағдайды міндетті түрде ескеру қажет деп есептеймін. Оның үстіне ол біздің заңымызда бар нәрсе. Біздің жаңағыдай отбасы және неке кодексі деген заң бар, сол заңда көрсетілген. 2023 жылғы ресми сандарға сенсек, елімізде 2 миллион бойдақ жігіт бар. Олар қазақ қызына орамал тағып жарғылам деп жүр әлі. Бірақ қыздар шексіз махаббатын шекараның сыртынан тауып, шетелге келін болуын тоқтатпай тұр. Өзге елден келіп жатқан келіндер де аз емес. Қыз кетсе қалауы, ақылымен аңсап, түйсігімен таңдап шекара асады. Бірақ қалыңын емес құжаттағы құнын төлеп, елден еркінен сатылып кетіп жатқан сәбилер одан да көп. Гага конвенциясын ратификациялау жұмыстары жүрген кезде біраз уақытқа моратория жарияланы тоқтады, одан кейін қайтадан жалғасты. Қазір Еуропа мемлекеттері Қазақстаннан бала сұрап алып жатыр, тек қана Америка Құрама Штаттарына әзірге Қазақстаннан ешқандай бала жіберілген жоқ, өйткені қазіргі Қазақстан заңнамасына сәйкес Америка Құрама Штаттарының азаматтарына дімкәс балалар ұсынылған, ол жақ
оған келіспеген. Қазақ жерінде дүниеге келіп, өзге елде тіршілігін жалғастырған жетім сәбилерді ғаламның түкпір-түкпірінен кездестіруге болады. Ал қазақтан туылған баланы шетелдік жігіттің тартып алғаны сол бір тастанды перзенттің тағдырымен тұспа-тұс дерсіз. Себебі қос бүлдіршінде ананың құшағына зәру. Махаббат қашанда шексіз, бірақ шекарасқан сезімнің соңы сергелденге ұшырамасына кім кепіл? Өзге елге тұрмысқа шыққан сәттен бастап сол мемлекеттің заңына бағынатыныңызды естеріңізден шығармаңыздар. Бөтен елде бақытты болам деп балаға зар болып қалмайын. Рамазан Талмағанбет, Айна.